Анан илим үйрөнөм деген адам көп эле эл менен баягы аралашып жүрө бербесин деп атат. Эл менен аралашып, эл менен кошулуп жүрө эле илим алып аткан адам ошентип эле чуркап жүрө берсе, аяка тигил чуркаса, бул аяка чуркаса, кошулуп чуркап жүрө берсе, качан илим алат ал? Кантип илим алат? Илим алган адам ошентип кичине элден бир четте отуруп илим алат. Анан кийин аялдар менен аралашуудан алыс болсун. Иши кылып өзүнө зарыл болбогон нерсе менен алек болбосун дейт. Студент адам илим издеп жүргөн кезде анын негизги зарыл иши эмне? Билим да. Билим менен алек болсун. Анын билимин жолун тосо турган нерсенин бардыгынан алысташ керек билим алып аткан адам. А мисалы мына базарга чыккан адам билебиз да, базарга чыккан адам базарда отурат дагы анан көп нерсени таштайт. Жоро жолдоштору менен отура албай калышы мүмкүн учурунда, тууган уруктун чакырган жерине бара албай калышы мүмкүн. Ал ошентип анан базарда ошентип отуруп үшүп суук болсо, ысып ысык болсо, анан чакырган жерге бара албай анан иш кылат да адам. Анан ошентип пайда табат. Бул илимде да ошондой. Илим издеген адам жөн эле мындай көчөдөгү бекерчи адамдай болуп жүрөсө илим ала албайт да адам. Илим алган адамдын ошондой жол жобосу бар деп атат. ويقال في المثل من ضي مقال بردت من اشتغل بما لا يعنيه فاته ما يعنيه özünü zarıl bulbogon nerse menen alik bolup jüre bergen adamga zarıl bolgon nersesinde kıl albayt deyt. Demek zarıl bulbogon nerse menen jüre bersen ayağa kaçap kılap ayağa kaçap kılap zarıl bulgon nerseñde kılbasan demek özüñe zarıl bulgon nerseden de alıstap kalasın deyt. وقيل للقمان الحكيم لقمان حكيمге мындай суроо берилдир. Бимен илтеменилте мына ушу я Лукман аким сиз ушу жеткен азыркы абалыңызга кантип жеттиңиз деп сураган экен. Дайыма туура чын сүйлөдүм дептир. Вада ил амана аманатты аманаттай кыянат кылбадым дейт. Ва тарки ма ла яънини мага зарыл болбогон нерсе менен алек болбодум дейт. Бизде бүгүн ушул илимден алыстаганыбыз, динди жакшы тута албайганыбыздын ушул бир нерсеси мусулмандардын кадыр баркы түшүп атканы дагы өзүнө зарыл болбогон нерсе менен алектенип аткандыгы. Биз бүгүнкү жашообузда мусулман катары бизге биринчи зарыл болгон нерсе динибиз. Мусулман катары сиз өзүңүздүн диниңизди билбесеңиз, анда башка жашооңуз ордуна түшпөйт. وينبغي للمتعلم أن يتدارس على الدوام. إلي مالغان أدم يزبي كتاب وخب ترسن ديت. ويتذاكر المسائل مع أصحابه أو وحده. ميل يزن شرك ترمينن بي جيجال غزوزو مسألة لردي ولام قيتلب يرنب ترسن وخب ترسن بليب ترسن. فقد روي روى يزيد الرقاشي عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدثنا بالحديث ثم يدخل بيته. Анас ибн Маликтен риwayat кылып атат. Пайгамбарыбыз бизге хадистерди айтып берет эле, айтып берет эле, анан үйүнө кирип кетет эле дейт. Фана тазакару байнана. Анан биз өзүбүзчө калып пайгамбар кирип кеткенде, анан өз ара баягы пайгамбарыбыздын айткандарын кайталап, анан музакара кылат элек дейт да, мукалама кылып, ортобузда кайталат элек дейт. Кайталаш экен. Фака аннама зуриа фи кулубина. Барып бул ушул нерсе биздин жүрөгүбүзгө баягыны эгип койгондой болот эле дейт карасаңыз. Жүрөгүнө ошентип эгилип калат экен, илим ошондой нерсени талап кылат экен да. Бул жүрөккө эгилиш керек. Бул тек гана мына жердеги эле бир акылда турбаш керек. Айрыкча диний билим, илим ушундай болуш керек. Бул сахаба айтып аткандай, сиздин жүрөгүңүзгө эгилген эгиндей болуш керек, анан чыгат пайдасы. وَزُكِرَ فِي قَوْلِهِ تَعَالَى Аллах тааланын мурунда аяты бар, мында ушинтип айтылган дейт. Астагуз билля. Я Яхья худил китаба би кувва. Садакаллаху лазим. Ушундай аят бар да, эй Яхья, Яхья алейхиссаламга Аллах таала. Я Яхья худил китаба би кувва. Яхья алейхиссаламдын окуясын айтып атты. Яхьяга кайрылып, эй Яхья, китепти мындай кувват менен карма, бекем карма деп айтылган аят бар. Ушундай, яъни бид-дарси би жиддин ва муазабатин. Демек бул Куранды же башка бир илимди алып аткан кезиңизде сиз китепти ушунчалык кубат менен карма дегени чын ниетиң менен ыкласың менен дайыма таштабай бекем карма деген мааниде айтылып атат дейт. Арабтарда ушундай макал бар экен, юкалу фил масал алейка бид дарс фа инна дарса хуа ал гарс. Сен дайыма дарста болгун, дарс сабак.
Сөйіп дегенде дарс деген бұл ғарс дейді екен. Ғарс деген емін араб тілінде ғарс деп егін егін айтады. Көшет егін айтады. Дайыма сен өзің ұшындай дарсың болсын, дарс ала жүр, сабақ ала жүр, дайыма сенің сабағың болсын. Сабақ деген бұл көшет егу дейді. Егін егу болады екен. Әр бір сабақта, әр бір ұшындай сабақ мәжілістерінде сіздің жүрегіңізге ұшындай егін егіледі. Жоңғалбайды бұл нәрсе. Бүгін сіз пайдасы аздай көрінгенімен, ертең бір күні келеді, ошол егін жетіліп шығады, өсіп, пайдасын ошонда көрөсіз. Түшімі мол болып шығады, ниетіңізге жараша. وقيل لعبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما عبد الله بن عباس қашындай сұрау берілген екен. بما أدركت هذا العلم عبد الله بن عباس сахабалардың арасындағы ең мықты ілімдеулерден болған, пайғамбарымыздың дуасын алған, пайғамбарымыздың разылығына жеткен адамдардан болғанда, пайғамбарымыздың туғаны болады. Абдулла ибн Аббас қашындай сұрау беріп тұр біреу. Бима адракта хаза аль-илм? Шул ілімге неменен жеттіңіз? Деген екен, қала билисанин саулин. Шундай сұрағыш тілім болған дептір. Шу сұрау бере берем, сұрау бере берем, сұрау бере берем, шөнтіп жеттім деген екен. Ва қалбин ақулин. Анан жүрегім менен түшүнүктү, түшүнгөн жүрөк менен жеттим дейді. Демек баяғы айтқан нәрсені жүрегіменен қабыл алып, жүрегіменен баяғы жүрегінің құлағын түшеген адамды. Ва фуадин ғайри малулин, чарчаваған көңілменен деп отыр. Демек көңілі қалбайды екен да. Сабақтан, дарстан көңілі қалбаған адам. Қайерде болсын жүрқа ұққан адам. Ва кафин базулин дейді. Анан шу ашық берешен қолменен жеттім дейді. Демек илім алуда да шу сарпташ керек болады Құдай жолына. Же өзіңіз ілім алсаңыз, же башқа біреу алмалса дағы, демек, шу адамдың алақаны ашық болсын дейді. Қолы берешен айкөл адам болсын. Ва руя ан бағдил әхбәри зиядату, ва бәденін фид даррай ва саррай сабурин. Анандағы бір қошымшасын шында екен, анандағы денені Құдай берді маға, бұл дене жырғалшылықта дағы, аншамша қиыншылықта дағы сабырды денені берген ұшаменен жеттім дептір. Демек, ұшындай сабыр қылыш керек, илім ұшын талап қылады. Дағы пайғамбар өзінің шундай риwayatта айтып жүреді: "Мен лем йасбир аля зулли таалум саатан бақия фи зулли жахли абадан" дейді. Тәлім алуының, үйренуінің, білім алуының бір сағаттық қиыншылығына сабыр қыла алмаған адам өмір бойы надандықтың қиыншылығында қалады дейді. Қордығында қалады. Егер сен кішіне азыр ұшу тәлім алу үшір келіп тұрғанда тәлім ала албай қалсаң, өмір бойы надандықтың қордығында қаласың. Өмір бойы қор боласың ұшып, білім албағандығың үшін, жаш кезіңде үйренбегендігің үшін өмір бойы өкінесің, бір пайдасы тимейді. Құдайым барымызды, айрықша мұсылмандар өз-өз шүнтіп, динімізден надан болып, алыс болып, үйрен албай қалып атқан бір туғандарымызды, өз-өзді Құдайым білімді, алым, амал қылған, елге жақшылық қалаған, елге тәлім тәрбия берген, тәрбияда алған, тәрбияны берген дағы мықты момын мұсылмандардан қылсын Құдайым. Мана шундай өз-өздің бір туған, мана біздің ле ұшыл өз-өздің жергеуізде, мана Самарқандтық өткен алымымыздың 1100 жыл болып кеткен адамдың жазған кітебі. Қарап отырасыз, мына ішінде нелер айтылып атады. Құдайым ұшындай берекелерден ілім деген ұшындай. Алымдар өлбейді, төлкі қалады деді ғой. Мейлі алардың өз денесі шіріп жоқ болып кеткенімен алардың елесі біздің жүрегімізде қалады. Құдайым ұшындай көп түбелі көп өлгенден кейін де жашаушы, тірі қалушы адамдардан қылсын барымызды. Ва ахиру дауана алхамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Мұсылман бір туғандар, Құдайым бұйырса мұндан ары біздің сабақтар, баяндар, жолығушулар шу Әзхәри кейджі медиа порталында болмақшы. Кезекке жолыққанға шейін сақ саламатты болыңыздар. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.